Жалғастырамыз. Облыстық мәслихат депутаттары кезектен тыс 13-ші сессиясында 2024-2026 жылдың бюджетін қарады. Яғни аймақта атқарылатын жұмыстарға қысқарған қаржы есебінен қаражат бөліп, мақсатты жұмсауын салалық басқармаларға сеніп тапсырды. Ең көп қаражат спортқа жұмсалмақ. Бюджеттің теңгесін тиімді жұмсау бағытында қабылданған шешімдердің негізінде Бәйдібек ата су қоймасының құрылысы жалғасып, Түркістан-Шәуілдір автожолы қайта жаңғырмақ. 13-ші сессия өңір экономикасын дамыту жолындағы мәселелерге арналды. Күн тәртібіндегі 3 мәселенің алғашқысы 2024-2026 жылдарға арналған облыстың бюджетіне өзгерістер енгізу. Президенттің өңір халқының әл-ауқатын жақсарту бағытын назарға алған облыс әкімшілігі қазына қаражатын тұрғындардың тұрмысын тіктеп, денсаулығын жақсартатын, білім алып, кәсібін бастап, ісін өрге домалататын жобаларға жұмсамақ. Облыс халқының 80% ауыл аймақтарда тұратындықтан оларға жағдай жасап, экономикалық көрсеткішке үлес қосуына мүмкіндік беру негізгі мақсат. Бюджетіміз былтырғы жылы 1 триллион 331 миллиард болса, биылғы жылы 9 айдың қорытындысында біздің бюджетіміз қазір 1 триллион 486 миллиард теңгені құрады. Ол деген 9 айдың қорытындысы үлкен көрсеткіш. Әр жыл сайын облысымыздың бюджеті тамып өсу қарқынында. Бүгін сессияда 3 мәселе қаралды. Бюджетімізді қарадық. Бюджетте әр сала бойынша өзін бітпей жатқан объектілерге ақшасын қойдық. Осы 24-те бітіреміз деген жоспардағы қалған объектілердің ақшасын асырмай ақша соған қойылды. Әр аудан ауылдардағы ауыз су мәселесі, газ, бірінші тұрғын үй соларға бірінші өшіріп ақша қойдық. Мынау ең қаржы бөлінген ірі жоба, мынау Түркістан қаласындағы ескек неміз бар ғой, ескегезу, соған 2 миллиард теңге қойылды. Енді ол қаланың туризм қаласы болғаннан кейін ендігі жылы туристерді дамыту мақсатында соны біту керек. 25-ке соған ақша қойдық. Сессияда қаралған 3 мәселеде депутаттар тарапынан қолдау тапты. Шыйын соңында сөз алған облыс әкімі жақында жұмыс сапармен келген президенттің тапсырмаларын айтып, өңірді дамыту бағытындағы жұмыстың жүйелі түрде жалғасатынын айтты. Қалыптасқан дәстүр бойынша сессияда бас қосып отырмыз. Бұл маңызды мәселе қаралды. Оның бәріне бір ауыздан қолдап, оң шешімдеріңіз бергенге алғысымды білдіремін. Одан бөлек енді осы сәтті пайдалана отырып, өздеріңіз білесіздер, 6 қазан күні бізде референдум өтті республикамызда. Үлкен сенім білдіріп, біздің облысымыз екінші орынға ие болды. Былай халық санынан қатысқан және де қолдаған жағынан бізде бірінші орынға шықтық деп айтуға болады. Сондықтан оның басқасында жүрген сіздер өздеріңізге және бір рет осыны алғысын айтамын. Орталықтан да осын белгілеп, осы түркістандық ауыз бұрышып көрсетті деп арқашында осындай іс шараларда арқашында өзін үлесін қосып ауыз бұрышын көрсетіп отырады деп соны белгілеп атап өтіп отыр орталықтан. Соны сіздерге жеткізіп отырмын. Оның бәрі ортақ жұмыс, осы бірлескеннің арқасында болып отыр. Жақында одан кейін білесіздер, президентіміз келіп кетті іссапармен. Іссапарда біраз танысып, келерден алдында осы әлеуметтік даму бойынша танысып, келгеннен кейін мынау әлеуметтік нысандарды көріп, тағы басқаларды көріп, біраз сұрақ жауап алып, сосын мынау өндірістік парктерді көріп, бағыттың бәріне оң бағасын беріп кетті. Біздің облысымызға табыс беретін, жаңа жұмыс орнын ашатын, халқымызға сондай мүмкіншілік беретін сондай орындарды аша берсек, сол бағыт бізде дұрыс болады деп есептеймін. Оған сіздерді атсалысуға шақырамыз. Арайлым Әпсағат, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.